Кәмшат Дөненбаевадан кейін елімізде екінші болып трактор тізгіндеген қазақ қызы Нұрбақыт Қабдықарымова. Қазір ол Қарағанды облысының Қарқаралы ауданына қарасты Мартбек Мамыраев ауылында қоңырқай тірлік кешіп жатыр. Еңбегері биыл 70 жасқа толды, бірақ әжеміз де әлі де тың. Ауданның қоғамдық өміріне белсенді араласады. Қолы қалт еткенде әжелер ансамблінде ән салады. Халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында біздің түсіру тобымыз батыр ананы құттықтап қайтты. Нұрбақыт Қабдықарымова небәрі 22 жасында таудай тракторды тізгіндеп, табаны күректей 20 жыл ауылда жер жыртқан. Жазда шөп шапса, күзде алтын астық орды. Қайсар қыздың бұл еңбегі елеусіз қалған жоқ. 34 жасында социалистік еңбегер атанды. Сырлаяқтың сыры кетсе де сыны кетпес дейді дана қазақ. Батыр анамыз әлі де тың. Реті келсе К-700 тракторын жүргізіп кетуге дайын. Қалай отырдық екен деп ойлаймын, қазіргі батырымыз ғой деп. Қорықпай, әнеметпей осы К-700-ті 20 жыл жүргіздім ғой. Алтын жұлдызды апамыз адал еңбектің үлгісі. Ауыр жұмыстан қашқан жоқ, тер төкті. Оның қайсар мінезі мен жанкешті еңбек жолы бүгінде жастарға үлгі. Тракторды бас аяғы 70-ші жылдан 90-ші жылға дейін 20 жыл отырдым. Ең бірінші ЕМТЗ сорықты айдадым, одан кейін дытыны жүргіздік, содан кейін барып 70-ші жылы осы К-700-ті істедім. Дәл осы 1970 жылы Нұрбақыт Қабдықарымова Қарқаралы ауданының қыз келіншектеріне техниканы игеріп, механизатор мамандығын үйренейік деген үндеу тастайды. Осыдан соң ауыр еңбекке аруларымыз да көпте араласа бастаған. Соның бірі құрбысы Мария Омарова. Мен комбайндағы бидайды селқаларға құям. Құйып отырамын. Нұрбақыт егін себуді істейді. Сол екеуміз жұбымыз жазылған жоқ, әлі біргеміз. Біз жақсылығымыздың барлығын еңбектен Нұрбақыт екеуміз еңбектен таптық. Әскербек Бексұлтанов ақсақал сол кездегі арулар бригадасының алғашқы басшысы. Әуелде клиент қыздармен жұмыс істеу оңайға соқпады дейді ол. Кейін іс алға басып, жоспар артығымен орындалған. 8 қызды жинап алып, мажорға барып, бәріне бір трактор. Солы бәрін тіркеп алып, жаңағы аппараттың ненің бәрін түгел тіркеп шықтық. Жұмыстың бәрі үрелеп жүрміз істеді екен расында. Ол кездегі өзі қиыншылық ешқандай ешкім мойындамайтындай шаршадында да демейді. Асыл анамыз өнерден де құр алақан емес. Әжелер ансамблінде ән салады. Қазір олар алдағы наурыз мейрамына дайындықтарын пысықтап жатыр. Биыл қазақтың батыр қызы 70 жасқа келіп отыр. Ауылдастары бұл мерейтойды кең көлемде атап өтпекші. Ал 8-ші наурыз күні ақсақалдар аналар мерекесіне арнап концерт қойды. Байқағанымыз, айранда ұйыған ауылдың тұрғындары өте ұйымшыл. Мыңнан астам жұрттың өзге жаққа қоныс аудармай тұрақтап қалуының себебі де осы шығар. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.